Oraldağı nömürü 15-ci mektep internatının okuşları ipoterapiya adısmen emdele bastadı. Oblıstık at sportu mektepindegiler osu bilim oşağının aulasına aptasına bir ret kelip, atana kamkorunsuz kalgan ballarda atka mingizip turadı. Bul Down sindromu, autizm, cerebralde paralelitçi siyakta aurulardın aldın aluğa mümkündük bermek. Tilşimiz tolıktırat. Bul bilim oşağında kazır 300-ге жуық окуучу бар, сонун 100 шактысынын даму мүмкүндүгү шектеулү. Быйылгы окуу жылы басталгалы алар ар сарсенбини асыга күтөт. Оган себеп ат спорту мектебинин жигиттери осы интернатка келип, балдарды 2-3 саат бою атка мингизип сейилдетет. Маган атка минген өтө катты унайды. Атка мингенде күн кийимибиз көтөрүлүп калат. Атка мингенде адам ден саулугуна пайдалы өтө. Ден саулукка пайдалы осы өткізген кісілерге рахмет айтамыз. Жылқыда бір керемет қасиет бар, оны әсіресе ат үстінде өскен ауыл балалары өте жақсы білет. Ал атқа мінгізіп емдеу әдісі бүгінде әлемнің көптеген елдерінде тірек қимыл аппараты бұзылысында, сколиоз, аутизм, ақыл ой кемістігі ауруларын емдеу ісінде кеңінен қолданылуда. Сондықтан осы әдісті біздер алып отырып, осы біздің мектептің мына балдарына ем ретінде қолданып отырмыз. Bir aptasına at arkalı emdeu, ikinci manağı su baseyinde baldarımızı aparıp suğa düzüp üyretip atırıq. Bastapkıda balalar atka minuge jüreksinse, bir neşe sabaqtardan keyin okuşlardın jana aytıp etken üreyi dengeleri tömendep, okuşlar osa sabaqka kızıqışılıkpen katsa bastadı. Jäne öz-özine senimsiz, qorşağan ortamen baylansı bozulgan autist balalardın senimsizdigin joyıp, коммуникативтік балансын жетілдіреді. Иппотерапия әдісімен емдеу балаларға ғана емес, ересек адамдардың денсаулығы үшін де өте пайдалы. Атқа мінген кісінің қан айналымы жақсарады. Ат адамның бар ауруын өзін алып, дертіне шипа беретін сияқты. Жылқының аяңдаған жүрісінің өзі балаларымыздың көңілін көтеріп, бұлшық еттерін дамытады. Қоршаған ортаға деген қызығушылығын арттырады. Сондықтан облысымыздағы спорт саласының тізгінін ұстап отырған басшылар біздің балаларымызға алдағы оқу жылдарында да осылай көмектесіп тұрады деген үміттеміз, дейді мектеп-интернат ұстаздары. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Оралдан.